Жетісу облысында ауыл шаруашылығы мақсатында алынған 900 мың гектарға жуық жер телімінің пайдаланылмай жатқаны анықталды. Енді жыл соңына дейін 100 мың гектар жайылым мемлекет меншігіне қайтарылуы тиіс. Бұл туралы өңірдің жер ресурстарын басқару департаментінің өкілдері мәлімдеді. Жерді иеленіп алайда оны тиісті мақсатта пайдаланбауды заң бұзушылыққа балаған олар тиісті шаралар қабылданатынын сөз етті. Әріптесім Оразай Нұртайдың бейне материалы. Ауыл шаруашылығы министрлігі осыған дейін пайдаланылмай жатқан 10 миллион гектар жер мемлекетке қайтарылады деп мәлімдеді. Ал енді бұл өңірлерде бүгінде қалай іске асырылып жатыр? Осыны білу мақсатында біз жаңадан құрылған Жетісу облысына ат басын бұрдық. Айта кетсек, мұнда жыл басынан бері мемлекетке 50 мың гектар жер қайтарылған. Пайдаланылмай жатқан учаскені шаруа қожалары өз еркімен қайтарған дейді жергілікті әкімдік өкілдері. Алайда мемлекет меншігіне өткен 52 мың гектар аумақ жалпы Жетісу облысы бойынша анықталған пайдаланылмай жатқан жердің 6% ғана. Аудан қала әкімдіктерімен бірлесе жүргізілген мониторинг нәтижесінде 383 800 гектарында мал басы тіркеліп, яғни қайта пайдалануға кірісіп отыр. Қалған жерлер бойынша бүгінгі таңда департамент тарапынан жалпы аумағы 88 мың гектар жерге 31 тексеріс жұмыстары жүргізілді. Жер ресурстарын басқару департаменті енді 333 мың гектар учаскеге мониторинг және тексеру жұмыстарын жүргізуді жоспарлап отыр. Егер ондағы шаруа қожалары аумақты нысаналы мақсатта пайдаланбаған болса, тиісті шаралар қабылданады. Алайда бұл жер телімі бірде мемлекет меншігіне өтеді деген сөз емес дейді әкімдік қызметкерлері. Заң бұзушылықты жою үшін ең алдымен жер иесіне хабарлама жолданып, бір жыл мерзімге нұсқамалар беріледі. Бір жылдан кейін департамент тарапынан контрольный проверка жүргізіледі. Контрольный проверка жүргізіліп, заң бұзушылық жойылмаған жағдайда сот тәртібімен департамент тарапынан талап арыздар жолданып, сот тәртібімен пайдаланылмай жатқан жерлер мемлекеттік меншігіне қайтарылады. Қайтарылған жерлер мемлекет меншігіне өтіп, әрі қарай жергілікті атқарушы органдармен конкурстық негізде қайтадан жерді пайдалануға беріледі. Жетісу облысы әкімдігі жыл соңына дейін пайдаланылмай жатқан 100 мың гектар жерді мемлекетке қайтаруды жоспарлап отыр. Өңірдегі елді мекендердің әкімдігіне тапсырма да берілген. Мәселен, Қаратал ауданында жыл басынан бері 19 мың гектарға жуық жер телімі қайтарылған. Негізінен бізде қайтарылып отқан ол жайылым жерлер, бірақ егістіктер де бар, суармалы жерлер де. Өзінің тәртібі бар, өйткені әр өзінің ұсақ малға да, ірі қараға да өзінің нормасы бар. Сол нормаға сәйкес біз қазір тексеру өткізіп жатырмыз. Егер жер көлемі мен мал саны сәйкес келмейтін болса, онда ол жерді біз қайтарамыз. Жердің иесі өзінің жаңа нормаларға сәйкес или малын жаңа базаға тіркеу керек, ИСЖ базасы дейді, өзінің мал жануарларының базасы бар. Соған тіркеп, мал мен жердің санын екеуі сәйкес келу керек. Тиісті нормаға сәйкес бір қойға 3 гектар, ал ірі қара мен жылқыға 14 гектар, бір түйеге 18 гектар жайылым жер қажет. Әкімдік өкілдері осы арқылы мал басы мен учаске көлемін салыстырып шешім шығарамыз дейді. В августе месяце тамыз айында қожалығыма тиесілі болған 23 мың гектар жердің 15 мыңын мемлекет меншігіне қайтардым. Себебі мендегі ірі қара санына 8 мың гектар жер жетіп артылады. Еске салсақ, президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанда игерілмеген не заңсыз берілген 10 миллион гектар жердің барын айтып, жыл соңына дейін соның жартысын мемлекетке қайтарып алу жоспарланған мәлімдеген еді. Ауыл шаруашылығы министрлігінің соңғы дерегіне сүйенсек, бүгінде 3 миллион гектарға жуық жер телімі мемлекет меншігіне өткен. Оразай Нұртай, Мейрам Есебеков, Алматы телеарнасы.